Жолдау бұл дәл осы кезеңге ауадай қажет дүние. Мұндағы стратегиялық жоспарлар талай істің жандануына жол ашпақ. Осы орайда кәсіпкерлік саласының жандануына жан-жақты сөз еткен ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев нәтижеге жетудің жолын ішкі нарықты қорғаумен байланыстырады. Сондықтан біз сауда-саттық саясатында жаңа әрі батыл қадам жасауымыз керек деді мемлекет басшысы өз жолдауында. Мемлекет дем берген кәсіпорындар бәсекелестікке төтеп береді. Шариланған жоспар кәсіпкерлердің көңілінен шықты. Оны кеңінен насихаттауда халық қалаулылары кездесулер өткізуде. Жолдау жүктеген міндеттерді орындау үшін ең алдымен халықтың бірлігі маңызды. Бірлік бар жерде тындырымды тірліктің болатын бүгінгі жиында. Тілге тиек еткен Шымкент қалалық мәслихат депутаттары Балтекстиль кілем фабрикасының ұжымымен кездесіп, кәсіпкерлік саласында кеңінен әңгіме қозғады. Ішкі нарықты қорғамаса бізде отандық өндіріс дамымайды. Мысалға біз өзіміз кілем шығарып жатырмыз, ал шетелден дайын өнімдер келіп жатыр. Шетелден келетін импорт тауарларға кілем өнімдеріне кедендік баж салықтар өте төмен. Ал енді көршілес Өзбекстан елі сияқты біз ішкі нарықты тайсалмай қорғауымыз керек. Сол кезде бізде өндіріс орындары ашылар еді. Бірнеше кілем фабрикалары, болмаса жаңағы текстиль саласында көптеген өндіріс орындары ашылып, көптеген жұмыс орындары ашылып, енді жұмыс орындары ашылғаннан кейін міндетті түрде бәсекелес болады. Бәсекелес болғаннан кейін мына жұмысшылардың жалақылары көтеріледі міндетті түрде. Бәсеке болмаған жерде жалақы да көтерілмейді, бизнес те дамымайды. Сондықтан осы президенттің осы ішкі нарықты қорғау жөнінде айтқан ұсынысы маған өте ұнады. Аманат партиясы ұйытқы болған кездесуде еліміздің басты құжатында айтылған бағыттар жалпақ жұртқа түсінікті тілмен түрлі мысалдар келтіре отырып баяндалды. Өз кезегінде жолдаудан күтер үміттің зор екендігі байқалады. Бүгінгі президентіміздің жолдауына түсіндірме жұмыстар жүргізіп, қалалық мәслихат депутаттары келіп түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Бұның ішінде президентіміздің жолдауында жеңіл өнеркәсіпке, тоқыма саласында Қазақстаннан шығып жатқан жеңіл өнеркәсіпке үлкен жаңағы бағыт-бағдар берген. Осы бағыт-бағдардың аясында ары қарай жұмыс жасалып, тереңдетіп, көмектер болса, біз ары қарай дамытып, бұл Қазақстандағы кілем фабрикасы, Қазақстанда шығып жатқан жеңіл өнеркәсіптің ары қарай дамуына үлесін қосар еді. Біз сол мынау фабрикамыздың ары қарай дамуына, халықтың жұмыспен қамтылуына, өнімнің сапалы шығуына ары қарай осы бағдарлама бойынша жұмыс жасар еді. Жаңа экономикалық саясатта жүзеге асуы екі талай, сондықтан ұзақ мерзімді мақсат қоюға болмайды деген мемлекет басшысы биылғы жолдауды орындаудың нақты мерзімін белгіледі. Жолдауда айтылған міндеттің бәрі үш жылдың ішінде орындалуы тиіс, ал аса күрделі міндеттерді жүзеге асыру үшін нақты мерзім бекітілетіні айтылды. Мұны кәсіпкерлер жағы жақсылыққа балап отыр. Қолдау болса, ел экономикасына үлес қосып, жұмыссыз азаматтардың санын азайтуға сеп боламыз дейді. Гүлнар Асқарқызы, Нұркен Жалбиев, Алмас Данабекұлы, жаңалықтар.